Құрметті ағайын туыс, құда жекжат, дос жарандар, жиен бөлелер, ұжымдастар мен көршілер. Сіздерді асқар таудай әкеміз Жетпісбаев Бақытбек Құлбекұлының 50 жас мерейтойына арналған ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Кел ағайын, қуаныштан қалмаңыз, қуанышты қуанышқа жалғаңыз. Шақырамыз мерейтойға келіңіз, шалқып тасып тілек айтып беріңіз. Той 2022 жылы 22 қазан күні сағат 19:00-де басталады. Мекен жайымыз Бәйдібек ауданы, Шаян ауылы, Береке мейрамханасы. Той иелері Бақытбек Маңғазай. Сіздерді асыға күтеміз. Менің әкем, менің әкем, ең жақсы адам.